Assalamu alaikum ardakt ağayın. Armısın alaş. Birinci sorak, siz öyle götürtatın adam, deyip yazıptı. Şalpı adam, özünün kumurunda, herkesinde öyle götürtatın adamları jalgız olmaydı, deyip olayın. Mesela, barlığımızda mektepte okuyumuz. Söz kezde sol ustazlarının ortasından bir erekşi tulgalar bolat. Mesela, men okuyan mektepte Кенжеғұлов Смағұл деген мұғалымыз болды, математик еді, бірақ мұғалым энциклопедист, даланың академигі десе де болатын. Осындай адамдарға кездескенде бақытты жандар сол кездеседі деп ойлаймын. Енді одан кейін де әсіресе біз Бозбала шағымыздан жігіттік шаққа келгенде сол Смағұл ағамыз үйреткен бір ғажабы сол мектептің қабырғасында оқып жүріп біз Жюль Вернің шығармаларын сол кісінің үйінен алып тұрып кезек-кезегімізбен оқыдық, кітап құмар болдық. Кішкентай ауылдың азғантай кітапханасын астын үстіне шығарып оқыдық деп айта аламын. Кейінде осы кітап құмарлық бізді Есенберлиннің шығармаларын алып келді. Оны да жаңағы ұстаз тұттық. Япырмай осындай ел екеміз ғой, осындай тарихымыз бар екен ғой дегенге келдік. Одан бертінде жоғарғы оқу орындарында жүргенде Мұхтар Мағауин маған мысалы ерекше әсер етті. Бір кездесіп әңгімелескен адамымыз емес, бірақ өзінің жаңағы шығармаларымен хандық дәуірдегі әдебиетті біз қазақтың төл әдебиетін Бұқар Жыраудан бастағанбыз. Ол оны 5 ғасыр арыға апарды. 5 ғасыр бүкіл архивтерді ақтарып отырып, ол ғалымның ерлігі және ұлтжанды ғалымның ерлігі бізді сол алыстан-ақ тәрбиеледі. Сөйлеген мысалы осы хандық дәуірдегі әдебиетке байланысты мен Бекболат Тілеухановты ерекше айтқым келеді. Бекболат енді діни көзқарасы мынандай анандай деп сынап жатады Бекболатты. Бекболат менен көп кіші өзі, бірақ ұстаз тұттым. Себебі оның кереметті, ол дүниеде қанша дін бар, соның бәрі киелі. Кім қай дінге сенемін десе, ол оның ождан бостандығы. Ал Бекболаттың біздің әдебиеттегі тарихымыздың ерлігі сол жыраулар дүниесінің үнін, ызбұғын шығарды. Анау қарға бойлы қаз туғаннан бастап, Асан Қайғының шығармалары, Шалгездің шығармалары, күлдір-күлдір кісінеткен Ақтамбердің шығармаларының, тіпті анау Мағжан Жұмабаевтың Батырбаян поэмасының басын қобызбен ойнаған кезде сен өзіңді нағыз қазақ екеніңді, түркі тектес ұлт екеніңді сездіретін ерекше бір құбылыс. Сонда Бекболат ол саусағынан сорған жоқ, соның барлығын қазақтың өзінің төл күйлерінен алған болатын. Сондықтан енді кейінеректе азамат болдық, қазір 70-тің ожақ бұжағындамыз. Алдымыздағы ұстаз тұтқан адамдар Абайдың төңірегіндегі Мүрсейіт Дегдардың ұрпағы Мүфтибек деген ақсақалмен көп араластым. Абайдың төңірегін керемет білуші еді. Институтта оқып жүріп Қайым Мұхамедхан бізді тіпті жетектеп жүріп мына жаңа семейдегі алаш мекемелерін көрсететін сол кісі. Қинаят Данышпан. Содан кейін өмірдің өзінде Төкен Ибрагим деген Дегдар, Бекен Исабаев деген ұлы абыз даланың, солармен аралас құралас жүруім, соларды жаңағы өнеге тұттым деп ойлаймын. Екінші сұрақ, өмірдегі басты ұстанымыңыз деп айтқан екен. Енді Абайда бір шумақ өлең бар. Сен де жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуіретеді ішіне құлық сақтап, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап дейді. Сондықтан ана Құдайға сен, күштіге сен, бәленге сен емес, өзіңе сену керек. Өзіңе сенің, ақылыңа сенің керек деп ойлаймын.
Üçüncü sorak, kazırgı koğamda kaj ağından özgörtünüz gelip dedi. Ona sorak özü patistirikatilski sorak. Bugünkü günü aynalamız tügül özgörtüske şirip jatır koy. Keşegi Ukrayna, Rusya'dan keyingi en kuatlı memleket bulatın. Halkı da mol, kuatı da mol. Sonday memleket bulatın bugünkü günü. Sol kızıldı jasıldı revolüciyanın arkasında kazırgı küyün oylasan. Kazakşı etkinde jılağın geledi. Nemesi keşegi Belarusya. Biz Türk'ü töktes kalıktırmız. Kazır tevelsi Türk'ü töktes altı memleket var. Ol Türkiye, iş kümge iş kısımda tevelde olmağın, özü imperiye olgın. Ol Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan. Şimdi osılardın arasında şın mәнінде бүгінгі күні өкініштісі сол не экономикалық, не мәдени интеграция жоқ деп айтуға болады. Әзербайжан әйтеуір Түркиямен жақсы да өзінің мұнайын Түркия арқылы Еуропаға сатып жатыр. Сонымен күнін көріп отыр. Қуаты да соған байланысты тікелей. Түркменстан тәуелсіздігін алғаннан бастап мен нейтралитетпін, мен ешкімге қосылмаймын деген саясат ұстап отыр. Ол да бір тұйықтық. Кешегі Советтер одағындағы аға шойын перделер сияқты болып тұр. Өзбекстанның күндесі Қазақстан еді өз. Қазақстанды жамандайтында жататын қазір жаңа президент әйтеуір беті бер қарап абайды жаңағы түсініп интеграцияға кірісе бастады. Енді Қырғызстанды көздеріңіз көріп отыр. Күнде революция десе де болады. Ол бір оны демократия қып көрсеткісі келеді. Шын мәнінде тура клан ұлы аралық, тайпа аралық қақтығыстар осының барлығы. Сол бүкіл Қырғызстанның бір Алматының экономикасының жартысына жетпейді әрбір деңгейде. Жарты қырғыз қаңғып Россияда жүр. Одан үлгі алатын ештеңе жоқ. Сонда бізде де қазір Құдайға шүкір бірталай азаматтар ентігіп сол демократия жоқ сол қарап отырсаң кеше кішкентай коллективтерді басқара алмаған. Тіпті жар дегендегі жалғыз қатынын басқара алмай отырып енді бүгінгі күні президентке ақыл айта бастадық. Бізге ең бастысы енді бір 25-30 жыл осындай тұрақты байыпты саясат керек. Ура деп ұрандайтын саясат емес, байыпты саясат керек. Демографиялық жағдайымызды жетілдіруіміз керек. Біз ешкімнен кем емеспіз. Сондықтан әгі отырып алып өзінен өзі революцияны шақыратын жоқ, керек жоқ деп ойлаймын. Өз мінезіңізден мін іздейсіз бе дейді. Өзімнің мінезімде мін деген жетеді. Абай жарықтық айтқан екен. Адамның адамнан артықшылығы төрт ақ нәрсе деп. Ол ақыл, ғылым, ар, мінез дейді. Сонда қарап отырсаңыз, геніңізде, тұқымыңызда ақыл болса болды, болмаса оны іздеп таба алмайсыз. Ғылым сіздің өмір бойғы өзіңіздің үйінемен шұқылаған самообразованиеңіз. Ар дегенде қазақ айтады, арыңды жасыңнан сақта. Немесе малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы. Бұлай айтқан басқа ұлт жоқ. Тек қана қазақ айтты. Ар жасынан сақтау ол ең басты мәселе. Осы үшеуінен қалыптасасын мінез деген болады. Әлихан Бөкейханов айтқан екен, алаш мінезімен алаш. Алашқа қызмет ету мінезімен. Сондықтан мен өзімнің мінезімді соншама бір жақсы мінез деп ойламаймын. Артық ауыз кететін жерім, кейде жаңағы отқа қойып кететін мінез, суға қойып кететін мінез. Осындай мінездерім бар. Оны өзім білемін. Артымнан жаңағы бармағымды шайнап жатам. Кейбіреуде қалжыңдаймын деп те бетін тырнап алатын кездерім болады. Жақсы адамды қалай танисыз? Жақсы адамды тура бір дегенде танимын. Оның барлығы мен үшін жақсы адам кім? Кешегі Төкен Ибрагим, кешегі Бекен Исабаев. Тұрсын Жұртбай менің тұстасым бүгінгі. Осылардың барлығы бәр уақытта
ұлтының орнын іздеп жүреді. Қандай мәселені қозғасаң да, ұлтының орнын іздеп. Төкен ағамыз қандай мәселе болсын, ол Абай ғой деп шыға келетін. Міне, осының өзі ұлттық тұлға деген. Саясаттың желіне ықпайтын. Болат Өзек өзінің жаңағы мақсатына жету үшін өзінің жаңа қайратымен ақылын жұмсай білетін адамдар. Осыны мен жылдам танимын. Өнерде де, өмірде де осыны жаңағы жақсы бағытқа алып отырам деп ойлаймын. Қазақ болу сіз үшін, мен үшін қазақ болу бәрі. Мен қазақ болып туғаныма мақтанамын. Орыстар орыс болып туғанына, қытайлар қытай болып туғанына, біздің жастар қазақ болып туғанына әлі мақтана ала ма? Ол үшін жаңа қазақтың тарихын білу керек. Сақтарды, ғұндарды, көктүріктерді, Шыңғысхан заманын, Алтын Орда дәуірі, бүгінгі күні Алтын Орданың 750 жылдығы болып жатыр, шын оның мұрагері екі уақ. Біреуі жаңа қазақ деген халық, екіншісі мына кәдімгі орыс халық, Алтын Орданың тікелей мұрагерлері. Бабалардан қалған нақыл сөздердің қайсысы жадыңызда жүреді? Ой, оны айтсақ көп, жалпы қазақ аруаққа сенген халық. Сол Құдайға бару үшін де аруақ арқылы барады. Біздің жаңағы бабалардан қалған ұлттық дәстүріміз, сонағаны жерлеу дәстүрінен бастап, түгелдей біздің бойымызда, қанымызда бар. Оны енді бүгінгі күні жаңғыртып қарау керек шығар. Ұлттық кодты қалай жаңғыртамыз дейді. Үзеңгілі ер тоқымды атқа мінген біздің ата бабаларымыз қолында болат қылыш керек болса, шіреніп тұрып шапқанда Рим легионының семсерін шауып түсіреді. Осыны мысалы Ғұн империясы 371 жылы Батыс Германия территориясында болса, оның бірінші патшасы Баламир, алтыншы патшасы Аттила, ол Рим империясының тізесін бүктіріп, бүкіл Европаны құлдықтан азат еткен. Сондықтан Европа халықтарында «Песен об Аттиле», «Песен об Аспободителе Аттиле» деген жырлар бар. Яғни міне біз тарихымызды енді ғана танып, Европаны таңғалдырған ел екендігімізді айтуымыз керек. Туған ауылыңыз, туған жеріңізді қалай суреттедіңіз? Мен Тарғыбатайдың қазағымын. Барқытпен қазақшаты. Туған ауыл деген біздің қуанышымызда, қасіретімізде туған ауылымыз. Көрпебай деген төбенің бауырында шағын ауыл. Мына тәуелсіздікке байланысты ішкі миграцияға ұшырады, ел ауылдан кетті, қалаға алдымен жас ұрпақ кетті, артынан еңкілдеп бізде жеттік. Бүгін жаңа қалалық қазақ біз деп айтамыз, бірақ әлі толық ауылсыз, ауылдан табанымыз көтеріліп кетті. Ауылды Астанаға дейін барды. Енді сол ауыл мен қаланың арасындағы байланыс бізбен ғана байланысты. Біздің әке-шешелеріміз сонда жатыр. Біз оларға мінәжет етіп барамыз. Біздің ұлдарымыз барар, немерелеріміз ше деген әңгіме. Осы, яғни бүгінгі күні Қазақстан президенті ауылды қайтадан көтеру туралы проблема көтеріп жатса, бұл біздің жүрегімізге ең жақын дүние. Ауыл қайтадан көркеймей, ауыл қуаттанбай, қазақ елі қуаттанбайды деп ойлаймын. Рахмет. Біздің елді, анау қызылды жасылды революциядан сақтасын. Рахмет. Сау болыңыздар.